қалай болғанын туралы айту деймін, ол оңай нәрсе болмаған. Бұл кісі Днепрден өту әскери операциясына қатысқан. Яғни Ұлы Отан соғысы кезінде соның құрамында 1943 жылы Кеңес өкіметі Днепрден өту керек болған. Киев қаласын азат ету үшін Днепрден өту керек болған. Днепр деген ұзын өзен болған. Ол өзеннен өту үшін 2,5 миллион солдат дайындаған Кеңес өкіметі. Ол Днепр өзенінің жағалауын 1,2 миллион Германияның солдаттары қорғап тұрғанда, немістің солдаттары. Содан өту керек болған. Ол өзеннің ені 3 километрдей болған, 3 километрдей. Ол өтем дегенше немістер не істейді? Ол кезде салмен өтеді болған, сал дегенде жайлап. Немістер олар атады. Сондықтан бұл өту оңай болмаған. Бұл жерде Кеңес одағы 24 мың пушканы әкеп, бірінші немістерді атқылайды. Сабрина. Немістерді атқылайды 24 пушканы атқылайды. Әрбір пушка минутына 10 мәрте атады. Сонда 1 минутта 24 мың оқ шуатыма немістерге қарап 240 мың оқ атылады. 1 сағат бойы атқылаған, 1 сағат бойы артиллерия дайын болған, сонда 1 миллион немістің үстіне 15 миллиондай снаряд жібереді. Аңгер майқамдап тастайды, білесіңдер. Одан кейін барып, артиллериялық дайындықтан кейін барып, 2,5 миллиондай солдат 700 километр ен бойынша Днепр өзенінен өтуге тырысады. Сол кезде немістің нелер жұмыс істейді? Пулеметтер жұмыс істейді. Жаңағы көрдіңдер ғой пулеметті? Сондай 100 мыңдай пулемет атқылаған. Әр пулемет қарап тұрсаң, минутына 400 оқ атады. 100 мың пулемет қарап тұрсаң, 1 минутта қанша? 40 миллион оқ атылатыны. Сонда 2,5 миллион солдат жүк жатыр, оларға әр минут сайын 40 миллион не ұшып жатыр, қарса оқ ұшып жатыр. Одан бөлек немістің 10 мыңдай пушкасы минутына 10 мәртеден әр минут сайын 100 мың не тастап жатыр, снаряд тастап жатыр аналардың үстіне. Олар неде жүзіп келе жатыр. Одан бөлек төбеден не істейді, сол кезде екі жақтың самолеттер атысады. Жүзіп келе жатқандар бомбалайды, олар бір-бірімен атысып, бір-бірін жарғанда кейбір самолеттер жанып олардың үстіне түседі. Сондай алапаттың арасынан 2,5 миллион солдаттың көбісі өте алмай сөйлеп өліп қалған өзеннің үстінде. Соның арасынан осы Тоғынбай деген атамыз өткен. Бұл кісі барлаушылар взводының командирі болған. Бір взводта 30 адам болады. Сол 30 адаммен өтіп жағалауға. Сондай неден арасынан кәдімгідей оқ деген жаңбыр сияқты жауып тұрғанның арасынан өтіп барып, плацдарын басып алған. Яғни жағалаудан кішкене жерді басып алып, сол жерді кеңейтіп, басқа келетін әскерлер түсу керек қой. Сол жерді соны ұстап тұрған. Сол ерлігінің арқасында бұл кісіге не берген? Кеңес одағының батыр деген атақ берген. Көрдіңдер ме оқушылар? Кеңес одағының батыр деген